Ассалаумағалейкум достар, қалайсыздар? Бүгін Еркебұлан Болатов YouTube арнасының алғашқы шығарылымы және де ең бірінші видеоны өзім жайлы қайдан шықтым айтады ғой, не жеп бай болдым дейді, не жеп ақылды болдым, сол жайлы айтатын боламын. Жалпы курьер болып жүрген Еркебұланнан миллион долларлық компаниялар бар. Еркебұланның жүріп өткен жолы жайлы айтқым келеді. Жалпы айтудағы мақсат ол мақтану емес, мен крутоймын деп емес. Айтудағы мақсат ол сіздерге ашылғым келеді, сіздерге пайдалы болғым келеді. Менің өмірлік историямды тыңдап, өсіп келе жатқан жас жігіттер, қыздар, немесе кәсіпте қиналып жүрген адамдар, немесе жалпы кәсіпте жүрген кісілерге бір мотивация болсын деп осы видеоны жазып жатырмын. Жалпы мен кәсіпке қалай келдім? Көбісі осы сұрақты қояды да. Кәсіпке нақты келген кезім ол 2020 жылы соңында, яғни декабрь айында мен курьер болып жүрем. 28 декабрь күні мен доставкаға шығам. Бір сәтте жаңа Абая Клиндиева жақтан заказ өтті бір ЖК-дан. Менен примерно бір 3-4 жас үлкен ғана жас жігіт шығады да, бір подарочный бокс береді. Сол боксты алғанда мен Апорт Молл Алтын Орда жаққа кетіп бара жатқан кезде сол жерде Алсер деген магазинге апарып берем. Сөйтіп ана клиенттен сұраймын ғой, бұл бокс не үшін алдың, қалай алдың, не үшін заказ бердің деп сұраймын. Сөйтіп жаңа клиент айтады, мен бұны OLX-тан жаңа жылға сыйлыққа алдым. Осындай 4 теңге алдым дейді. Мен сөйтіп ойландым. Ема, мен мына жақта курьер болып, ары-бері шапқылап жүріп, автобуста қысылып, бір заказдан 600-700 теңге тауып жүрмін. Бас істейтін адамдар просто OLX-қа товарды салады, оған кішкене реклама қосады да, и сразу заказды мен сияқты курьерларға салып жібереді. Бірақ ол мен сияқты күніне мысалы 20-30 заказ жіберуі мүмкін да. Сонда мен кетіп бара жатырмын, құлақта наушник, и мен ойланам. Сонда мен бұл өмірге осы курьер болып жүру үшін жаралдым ба? Мектепті алтын белгіге бітірдім. Сонда мен алтын белгіге бітіргенім, университеттегі повышкада оқығаным, бұның барлығы сонда осылай курьер болып жүруге жасадым ба мен бұл заттарды деп ойландым. Мен түсіне бастадым, что менің болашақтағы арманымдағы представлениедағы Еркебұлан бұндай емес еді. Ол курьер болып жүрмеген, ол автобуспен жаңағыдай біреудің заказын тасып жүрген адам емес еді. Сөйтіп мен түсіндім, что бұлай жалғасуға болмайды. Адам өз өмірін өз қолына алмаса, оған ешкім келіп көмектеспейді. Жалпы адамның белгілі бір өмірде мақсаты болса, соған қарай Аллах тағала оған керек адамдарды, керек мүмкіндіктерді, керек білімді, керек энергияны жібереді. Енді осыған пример ретінде айтатын болсам, осы шешім қабылдаған сәттен бастап менің өмірім өзгеріп бастады. Біз бір кезде университеттегі жігіттермен карантин болды, біз жолықпадық, тек WhatsApp-пен удаленно общаться етіп жүрдік та. И бір сәтте давайте жаңа жылда, как раз осы курьер болып болғаннан кейін, 2-3 күннен кейін ғой, біз жиналып PlayStation ойнайық деп шешім қабылдадық. И біз жиналамыз. Сол сәтте Мирас деген дос бала донер алып беріп жатыр бәрімізге, PlayStation-ға төлеп жатыр. Короче, бірісін айтқанда ақшасы бар екенін көрсетіп жатыр. Сөйтіп мен сұраймын ғой, брат, қалай тауып жатсың, қанша тауып жатсың деп. Айтады, мен 250 теңге тауып жатырмын аутсорсингта. Қалай тауып жатсың? Сайт жасап жатырмын. Қайдан үйрендің? Мен оны бір интернет-маркетолог обучение алдым да, содан үйрендім дейді. И мен ойландым да, реально 250 теңге универ оқып жүріп, еще аутсорсингта сабағың бәрі реттеліп тұр, и плюс өзіңе ұнайтын жұмыспен 250 теңге табу деген ол уровень болатын. Сөйттім да мен айттым, брат, мен де оқысам қалай болады, результат шыға ма деп, андай. Ол қазіргі адамдар ғой, бітсем не болады деген сияқты. Мен сондай болатын, сұраймын. Содан тұрады да айтады, брат, енді өзіңе байланысты ғой, мысалы мен қолымнан келді, маған істеп жатқан жұмысым ұнайды. Бірақ та мен өкінішке орай осы 2020-ның аяғында шешім қабылдай алмаймын. Сол обучение алуға, курс сатып алуға, өйткені менде ақша жоқ. Ал 270 теңгеге рассрочка сатып алуға духым жетпейді. Бір сәтте біз қайтадан универдегі жігіттермен Түркістанға 2021 жылы мартта жиналып барамыз деп шешім қабылдаймыз. Сол сәтте мен Мираспен жаңағы досымен общаться етіп жүрдім да, и менің көзімше оған заказдар түсіп жатты. Мен қазір Алматы қайтқан кезде жаңағы обучениені рассрочкаға сатып алмасам, чорт болам деп өзіме сол кезде сөз берем да. И барам, обучение 270 теңге болды, и рассрочкаға 12 айға сатып алдым. Одан кейін сол обучение оқып жүрген кезде мен параллельно сол сәтте өзімнің жинаған 60 теңгем болатын. Сол 60 теңгеге мен алдымда Китайдан 1688 сайт арқылы айфондарға чехол, телефонға чехолды заказ бердім. Ол 1,5 айдың ішінде келді, бірақ бірден бірінші ашылған бизнес не успешный болды. Неге десеңіздер, енді чехолға біз реклама жібереміз, жаңа обучениеден үйренген көрсеткен бойынша рекламаны ақтамайды, продажа жоқ. И біз не істейміз? Мен алдымда бүкіл
достарым, таныстарым, туыстарым бәріне айфонды по себестоимости кейбір адамдар өз бағасын сатып алып солай таратып жібердім. Одан кейін не істеймін мен? Обучение оқып алдым. Рассрочка төлеу керек, ақша табу керек. Жаз 2021 жыл. Мен тұрдым да барахолкадағы бүкіл бутиктарға кіріп шықтым. Сіздерге интернет-маркетолог керек па? Сіздердің инстаграмдарыңызды жүргізсем болады ма? Сіздерді жалпы онлайн продажа жасап берсем бола ма деп мен барлығына кіріп жүрдім. Бірақ көбісі маған отказ берді. Неге? Потому что менің өзімнің кейстарым жоқ. Успешный кейс жоқ менде. И осы жазда жүрген кезде бір сәтте Алатау деген базар бар. Барахолкада. Алатау базарына кетіп бара жатырмын да, оң жағыма қараймын, тура есіктің жанында бір бутик тұр. Қараймын, сөйтсем олар самокат сатып жатыр екен. Электросамокат ол кезде трендте болып жатқан. Сұраймын ғой, мына самокаттың бағасы қанша теңге оптым, сататын бағаларыңыз қанша теңге деп. Айтады, оптың бағасы бізде 110 мың теңге, сататын бағамыз 150 мың теңге деп айтады. Сөйтем да мен ойланам, сонда бұлар бір продажаны 40 мың теңге таза тауып жатыр деп, өзім миым андай в шоке болады. Одан кейін мен тұрам, лучше бұлардың инстаграмын жүргізіп келіскенше өзім по приколу OLX-қа осы самокат салып көрейінші, қалай болады екен деймін. Аламда бүкіл характеристикаларын жазып алып кетемін. Жаңа Xiaomi Mi 160 Pro бірдеңе деп бәрін жазып аламын. Аламда OLX-қа саламын да 400 теңгеге реклама жібере саламын. Ертесі күні таңертең ұйқыдан тұрамын, и маған біреу звондайды, бір әйел кісі. Мен Мега Сейфуллинда Мегада жұмыс жасаймын. Осындай болса маған самокат керек, әкеліп бере аласыз ба дейді. Мен тұрамын да все деп. Нервім мандраж болып ше, сасқалақтап 27-ші автобуспен фк неге ұшып барамын да барахолкаға. И сол жерден сол самокатты сатып алатын ақша жоқ. И мен тұрдым да сол кездегі кісіге айттым. Давайте мен сізге өзім удостоверением тастап кетейін. Менде ақша жоқ, қазір сізге сатып алатын. Бірақ менде міне заказ тұр деп көрсетемін. Мега Сейфуллина. Мен сізге 2 сағаттың ішінде ақшаңызды салып жіберемін деймін. И ол кісі көнбейді басында. Потом мен былай тартам. И бір сөзбен айтқанда көндірем, өз удостоверением тастап кетемін. Самокатта алам коробкасын. И ол кезде как раз Диди деген такси хит болып жататын. Ол кезде арзан болатын. 63 теңге шықты. Алатаудан неге дейін, Мегаға дейін, Сейфуллинадағы. Ұшып барамда самокатты апарып беремін. Яна бір әйел кісі жатты, айтады маған. Аха, самокат жинасайын дейді, ашып. Ана адамдар өтіп жатыр көшеде. И мен тұрамда дейді, ашам самокатты. И қалай жинайтын білмеймін ғой. Ана өйткені ішінде жинақталып жатады ғой. Қалай жинайтын білмеймін. И ұялғаннан ана кісі маған көмектеседі, екеуміз бірге жинаймыз. И мен сезімім бойынша ол кісі түсініп қойды, что мен перепродавать етіп жүрген адам екенімді. Одан кейін мен ол самокатты үйге барған кезде 150 мың емес, 160 мың теңге деп қойғам. Ана кісі маған 160 мың теңге сол сәтте төледі. И мен оплата алып бүйтіп Макатаевамен кетіп бара жатырмын да, потолок сонда мен 3-4 сағаттың ішінде 49 мың теңге таптым ба не деп өзіме андай шоке болып жатырмын. Бірден мен естимін, аламда достарыма звондаймын ғой. Жігіттер, мен осындай самокат алып сатып жібердім. 110 мыңнан алып 160 мыңға саттым. Давайте сендер, донер алып берейін деймін да. Недегі Момышұлы Абайдағы жайкасқа бәрін шақырамын достарымды. И соларға донерімді жуып беремін ғой. Неге десеңіздер, өмірде менің ойымша осындай значимый сәттерді всегда қуанышта бөлісіп отыру керек. Себебі кейін осылай мен сияқты еске алған кезде кайфпен сезінетіндей ше, что мен әдемі красиво істедім дегендей. Сөйтіп бәріне донер алып беремін. И сол сәттен бастап мен түсіне бастаймын, что ақша табуға болады. Сөйтіп мен бір жазда, енді көп сатпадым, өкінішке орай, 5-ақ самокат саттым. Сөйтіп жаз бітті, сентябрь университеттің бізде 3-ші курсы басталды. Универде 3-ші курста мен ана жер сабақта отырмын, лекцияда. И мен түсінемін ғой. Что-то не то. Что-то бірдеңе дұрыс емес деп өзім түсіне бастаймын. И сол сәтте инстаграмға сторис саламын ғой. Пайдасыз сабақта пайдалы урок көріп отырмын деп, Аяз Шабудиевтің несін көріп отырмын ғой, курсын көріп отырмын ютубтағы. Сөйтіп мен Аязға қызыға бастадым. Бірақ университетте тоже балалармен жүріп кішкене отвлекаться ете бастадым. Неге десеңіздер, біз футбол ойнап кеттік. Біз универде бос әңгіме сондай көбейіп кетті да. И бір кезде мен түсіндім. Что-то жаздағы еркебұланның өмірі кайфовый еді. Жаздағы еркебұланның өмірі күштірек етін, қызығырақ етін. Себебі біз ол кезде біз жазда ұрылармен төбелескенмін, базарда жүріп көп қызық болды. Мен тұрамда айтам, жоқ, мен қайтадан бизнес ашуым керек, қайтадан жасауым керек. Независимо, что мен оқып жүрмін ба, оқып жүрген жоқпын ба, разница жоқ. Маған ақша табу керек, маған бизнес ашу керек. Сөйтіп, мен сол сәтте бір блогерді көріп жатырмын, Сергей Романович деген. Сол кісі өзі сторисіне салады, осындай, мен мынандай сыйлық алсаңыздар болады деп. ER стекло, постер на стекле деп аталады. Соны Россияда сатып жатыр екен. И мен түсінемін, мына теманы Қазақстанға әкелсек өтеді, жыбы өтеді деймін. Өстемді Россиядағы филиалдарына жазам, компанияларға. Қалай жасайсыздар,
неден тұрады, ол акриловое стекло, қанша миллиметр, бүкілін сұрап аламын да, примерно 2-3 апта жүріп, Қазақстаннан қалай жасалу керек екенін тауып аламын. Жаңа цехтар табам, именно акриловое стекло табам, ағаш табам дегендей. Бұл 2021 жыл сентябрь мен октябрьдің ортасында. Сөйтіп, мен жаңағы теманы түсініп аламын, қалай болады. Алғашқы рекламаларын жүріп көремін, и продажа болады. Бірақ дальше әрекет жасауға қорқам. И бір кезде жаңа бизнес обучение, интернет-маркетолог обучениесінде оқыған Ахмет деген таныс баламен, дос баламен кездесем. Екеуміз Мегада кездесеміз да, Роза Бакиевадағы. Сол жерде екеуміз сөйлесіп отырамыз. Не жаңалық, не істеп жатырсың деп. И сол сәтте мен айтамын, мына теманы істеп жатырмын, короче. Бір реклама жібердім, продажа болды. И дальше маған стеклолар көп закуп жасау керек. Дальше маған реклама көп ақша құрту керек, маған ақша керек. Жүргізуге қорқып жатырмын деп, жаңа Ахмет деген дос балаға айтамын. И ол тұрды, давай брат, бірге істейік та, екеуміз партнер болайық та, 50-50 деді. И мен тұрдым да айттым, по идее жалғыз өзім қазір қорқып, әрекет жасай алмай жүргенше лучше партнермен бірге тез-тез өскен дұрыс деп шешім қабылдаймыз и екеуміз қосыламыз. Бұл ноябрь 2021 жыл. Сөйтіп мен группаласымның атынан рассрочка оформить етемін. Обналичка жасап, ровно 1 миллион теңге. Сол 1 миллион теңгені аламыз да, біз закуп жасаймыз. Стеклоның, ағаш, коробка деген сияқты. И шын айтайын, сол сәттер менің өмірімдегі тағы да өте значимый сәттердің бірі. Неге десеңіздер, мен алғашқы офисімді алдым, алғашқы сотрудниктарымды алдым, алғашқы СММщиктарымды алдым. Біз, короче, бір команда болдық қой. И күні түні біз жұмысты ұра беретіміз қарамайша уақытқа. Прям музыка қойып, кайфпен жұмыс жасайтынбыз. Кайф сезмей. Бүгін 3-ші жұмыскерді алып жатырық. Короче, команда 5 адамбыз ғой же. Сол тема сезмекен негізше. Еркебұлан мырза деп. Өзі крутой болып қаласың да? Жұмыскерлермен андай родной болып сөйлескен вообще темада. Бәрі жастар ғой, өзімізбен жас. И сол сәтте біз 2021 жыл ноябрь, декабрьде біз 7 миллион теңге оборот жасаймыз. Ол сәтте 7 миллион теңге деген оборот, ол өте үлкен ақша, өте үлкен сумма. Таксимен жүріп бастадым сол сәтте. Нормальный тамақ ішіп бастадым. Жылды әдемі жаптық. Күніне біз 50 заказға дейін жеттік. И январь кезінде қаңтар оқиғасы, өкінішке орай. Қаңтар оқиғасында үйде жатып қалдық біз. Үйде жатқан кезде мен көп ойландым. Жота мен не істесем болады? Дальше қалай істеймін? Осы проектті қандай масштабқа шығарсам болады? Жалпы бұл проекттің болашағы бар ма деген көп сұрақтар болды. И сөйтемін да 14 немесе 15 январь күні біз офиста жиналамыз. Ахмет деген дос баламен. И бір сәтте финанс есептесем, дұрыс емес, короче. Менің миымда біз миллионерміз, бірақ шынына келген кезде бізде әлі анау рассрочка бар, который оформить етіп тастаған, оның ақшасы жабылмаған. И плюс бізде клиенттардың алдындағы обязательство бар. И біз есептейміз ғой ақшаны, не дұрыс емес. И сол сәтте түсінемін ғой, біз бизнеста есептемегенбіз ғой. Вообще есеп болмаған біздің бизнесімізді. Біз тупо сата бергенбіз, юнит экономика есептемегенбіз. Оказывается, біз сатқан сайын минусқа кіргенбіз. Реклама көп ақша құртқанбыз дегенде. И плюс кассадан ақша кеткен, жаңа Ахмет өзінің хотелкаларына құртқан. Дұрысын айтқанда, біз просто компания ақшасын жоқ қылып жібергенбіз. Бірақ та компанияның потенциалы жоғары, өйткені продажалар болып жатыр. Сөйтемді Ахметпен айтам: Ахмет брат, что-то мына бизнес екеумізге аз сияқты. Мына бизнеста бізге масштабқа шығу ұзақ и қиын сияқты. Давай бұл бір адамда қалсын, либо сенде, либо менде. Бірақ екеуміз шыққан жағдайда да екеуміз 200 000 теңге береміз, себебі еңбек бар деп. И Ахмет көп ойланады да айтады: брат, сен проекттен шыға бер, мен өзім бұл проектті жасай берем. Ода жаңағы мебельдер қалды, офис қалды, команда қалды. В общем, бүкіл керек дүниенің бәрі сода қалды. А мен шығып кеттім компаниядан. Қайырлы күн, достар. Бүгін менің ойлап тапқан, реализовать етемін деген барлық қандай көзіме елестете алған заттардың бәрін елестеткен алғашқы проектім. Яғни оған дейін де проекттар істедім. Ол проекттарды жай әншейін істеген едім. Ошол кәдімгі кірісіп, барлық ойлаған заттарымның бәрін реализовать етіп, енді міне бұл проекттан шықтым. Өкінішке орай, Ахмет 200 000 теңгенің орнына маған сол жерде 30 000 теңге салып жіберді. Мен үйреніп қалғам. Таксимен жүріп, Starbucks ішіп дегендей. Бір сәтте медеуге барам, ойланып, енді қандай бизнеспен айналысам деп. Одан кейін келем, соңғы ақшама, соңғы тиыныма аламда Starbucks ішем. И тұрамда сторис салам сол кезде. Мен осы жылы 100 миллион теңге оборот жасаймын. Бірақ мен білмеймін, не сатам, қалай жасайым. Бірақ сторис салам. Сол сәтте күлген адамдар да болды, қолдаған адамдар да болды. Мен бәрін есімде, кім қолдаған, кім күлген. Үйге барам. Үйге барған кезде үйдегілермен общениеста отырмыз да, мама айтады да, папа кеу: "Оғлым, универге бармайсың ба, неғып бармай жүрсің?" Мен айтамын сол кезде: "Мен болды, оқымаймын мен.
мен сонда жаңа универ аламын, диплом аламын, таңертең жұмысқа барамын, кешке қайтып. Осылай өмір сүрмеймін мен өзімнің өміріме өзім қожайынмын. Мен өзім шешім қабылдап, еркін өмір сүргім келеді. Мен универге бармаймын деп айттым. И үйдегілермен сол кезде конфликт басталды. И маған мама тұрды айтты: "Ей, Еркебұлан, онда сен универге бармасаң, папаның жанына стройкаға шықсайшы" дейді ғой. Мама, мен сол кезде жыладым. Неге десеңіздер, көбісінің балалары ішіп жүр, ставка тігіп жүр, қуып жүр. Сіздердің балаларыңыз оқып жүр, дамып жүр, еңбектеніп жүр. Сіздер келесіздер да өйстіп ауырзаттар айтасыздар. Дұрыс па деймін да, мен ренжіп ата-анама жылаймын сол кезде. Сөйтіп мен бүкіл негативті ата-анама емес, оны барлығын жұмысқа құртайын деп шешім қабылдаймын да. Асылхан деген дос балам звондаймын. Екеуміз бірге бала кезде бірге өскенбіз, жаңа обучениеде бірге өткенбіз, жалпы дамимын деген жігіт та. Айтамын: "Брат, осындай, мен реплика AirPods'тар, реплика Apple Watch'тар сатқым келеді. Сен маған видео түсіріп берші. Сен видео жақсы түсіресің, көмектесші маған маркетинг жағынан" деймін. Дос бала айтады: "Давай, брат, келісейік" дейді. Екеуміз қалқаманда бірге түнде жүріп әңгіме айтып жүрміз. Әңгіме барысында ол идеяға қызығады да, маған бүйтіп айтады: "Брат, мен саған просто маркетинг жағынан емес, полноценный партнер болайық. 50-50 жұмыс жасайық" дейді. Мен сол сәтте бүйтіп ойланып қалдым да, оған дейінгі опыт что-то маған ұнамады жаңа. Істеген опыт Ахметтен. Енді мынаны істеймін ба, істемеймін ба деп, шыны керек ішімде андай кішкене біртүрлі сезімдер болды. Бірақ та Асылханның желаниясына қарап, Асылханның энтузиазмына қарап, мен келістім. Екеуміз бірге жұмыс жасаймыз деп шешім қабылдаймыз. Енді бізде ол кезде опыт жоқ үлкен. Не істейміз? Ең бірінші біреулерден естіп алғанбыз, компания өсу үшін өзің ақшаң керек емес, инвестиция жетеді деген сияқты темалар естіп алғанбыз да. Не істейміз? Тура бұрынғыдай мен өзі бір ошибканы екінші рет істеп қоя беремін көп жағдайда. Сөйтеміз да, не істейміз? Аламыз да 2,5 миллион теңге общий уже өзіміздің атымызға айфонды обналичка жасап 2,5 миллион теңге қарызға кіреміз. Бір сөз қана кредит. Біз ол ақшаны не істейміз? Жынды сияқты аламыз да, офис аламыз, оның депозитін төлейміз, мебель алып тастаймыз, бір таргетолог аламыз, ол таргетолог бізді лақтырып кетеді. Еще оның біз ақшасын төлеп қойғанбыз, короче. Датаны көрсең қазір. Ақшаны бәрін құрып тастадық біз негізі. Дата. Офисқа құрып тастадық ақшаны көбісі. Ақша болған құрып тастадық да. Екеуден көрсең, мен Каспи шотымды астысын көрмей қойыңыздар. Каспи шотым көрініп тұр. Кредит жапсайсыз байымдама. 170 теңге, 20 теңге төлейсіз да? астында көп та, бірақ мынандай ше, мынандай да әлі астында бәрі босына отыр да. Сөйтіп жүрген кезде бізде соңғы 300 теңге қалды. 2,5 миллионнан бізде 300 теңге қалды. Біз бұны қайда құртамыз? Қорқып отырмыз ғой. Не істейміз бұны? Бұл ақшадан айырылып қалмайық. Бізде товар да жоқ та. Бір кезде бізге бір кісі шығады. Біз ол кезде еще параллельно инвестиция іздеп жүргенбіз. Азамат деген кісі шығады да, айтады: "Жігіттер, серьезный дауыспен мен инвестиция тартумен айналысамын, сендерге инвестор тауып беремін" дейді. И біз дейміз да, ертесі күні офисына барамыз. Анау айтады: "Мына офис бәрі менікі, мен мынандай $1 миллион компаниям бар, мынау мынандай" дейді да. И біз сеніп жатырмыз. Өйткені офиста ешкім жоқ қой. Сіз соңғы деп ойлайсың да. И айтады: "Аха, инвестор бізге 4 миллион теңге инвестиция, қалай тартып бересіз" деймін. И айтады: "Мен тартқан соманы 10% сразу төлейсіңдер, и потом сендерге тартып көмектесемін" дейді. И біз сұрамыз: "Хорошо, бірақ бізде 10% төлейтін ақша жоқ, бізде тек 200 мың теңге бар" деп айтамыз. Ол кісі тұрады да айтады: "Тогда сендер маған 400 мың емес 500 мың теңге бересіңдер. 200 мың теңге қазір, 300 мың теңге потом" дейді. 200 мың теңге біз оған беріп қоямыз. Бізде бағана 300 мың теңге қалғаннан 100 мың теңге қалады. И азаматтың ответін күтіп жүрміз ғой. Инвестор іздеп, ол бізге номерлар жібереді, звондаймыз: "Сен кімсің" дейді. Бізге номер береді, инвестор, звондаймыз: "Сен кімсің" дейді. И ешкім бізге инвестиция бергісі келмейді. Жүрміз. Бір сәтте азамат, короче, біз лақтырып бастайды, телефонды алмайды, жоқ болып бастайды. И біз ол кісімен боқтасамыз, ұрсамыз. И Асылхан екеуміз, досым екеуміз отырмыз да: "Брат, что там, не істедік біз? Қора кіріп кеттік қой. Бізде товар да жоқ. Тупо команда адамдар жұмысқа алғанбыз, 150 мың теңге зарплата, менеджер по продажамыз бар. Таргетолог ол лақтырып кетті. Не істеп жүрміз біз" деймін. Мен оған дейін Олжасхан деген блогердан, жаңа Сен деген проекттан реклама алғам. Сол кезде өте көп адам жазған болатын. И мен солай Олжасхан есіме түседі да, айтамын ғой: "Давай, брат, Олжасхан реклама алайық" деймін. Ол кезде Олжекеңнің рекламасы бізде 60 мың теңге тұратын, арзан болатын. И бізде жаңа соңғы ақшамызға аламыз да, соны реклама сатып аламыз. Бірақ бізде өзімізде товар жоқ пока. Олжас реклама салады. Короче, заявкадан заявка. Адамдар құйылады. И біз, Асылхан деген досым екеуміз, жаңа бір менеджер қыз бар, түнімен отырып сатамыз ғой өзіміз. Жарысып, кім көп сатады деп. И ойлаңыздаршы, продажа болмай сүмірейіп жүрген сәттен бізде бір сәтте 1 миллион, қанша? 200 мың теңге ма? Сондай продажа 1 миллион 100 мың теңге ма? Бізде общий сондай продажа жасаймыз. Что там, Асыл? Бүгін рекорд па? Рекорд. Қанша выручка бүгінге? Нақты? 1 миллион 194 мың теңге. Тигр. Общий 3 күннің ішінде біз 2,5 миллион теңге бір блогердің аудиториясынан шығарып алдық. Екеуміз Көктөбеге шығып кетеміз, Асылханмен бірге кетіп баратамыз да.
И мен айтамын ғой, брат, прикинь, потолок па, біз қиындықта тұрдық. Уже біз өмірімізде таппаған ақшаны, өмірімізде жасамаған оборотты 2-3 күн ішінде істей салдық. Не істейміз деймін. Айтамын ғой, брат, давай істеп жатқан дүниені қайтадан қайталаймыз деймін. Аламызда жаңа бүкіл Мерей бар, бүкіл қандай медиачам бар, бүкіл блогерлардан біз реклама алып бастаймыз. И воронка жұмыс жасай береді. Біздің продажамыз, короче, күндік продажа как минимум 500-600 деген ұстап тұрдық. Сол сәтте менде интернет-маркетолог обучениесінде оқыған Сағи деген дос бала келеді біздің офисқа. Кішкене энергия түсіп кеткен. И бізбен сөйлесіп жатырды. Сендер қалай жасап жатсыңдар? Біз айтамыз, осы блогерская воронка осылай жұмыс жасайды деп оған көрсетіп жатырмыз. И Сағи тұрды айтады, брат, осындай менде жаңа Абройды сатып алып едім. Оған дейін ол Аброй Watch компаниясын Исламбек Шарипов деген кісіден сатып алған. И плюс ода Cosmo Watch деген проектісі бар. И осы екі проектті фокусым болмай жүр. Жүргізе алмай жатырмын. Абройда таза пайдасы аз, себестоимость қымбат сағат. Космода жеңіл кетіп жатыр, сату оңай болып жатыр дейді. Абройды сенен осы проектті сатып алатын, жаңа мен сатып алған бағаға сатып алатын кісілер бар ма дейді. Мен фк миыма лампочка жанады, Сағи кетіп қалады да, артқанға айтамын, брат, жүр қайттан. Жаяу жүріп қайтайық дейміз түнде. Мен айтамын, брат, помнишь, мен саған жазып едім, оған дейін мен Асылханға жазғам. Аброй маған ұнайды, брат, компаниясы. Мощный компания. Сағаттар, патологии, осы компаниямен Сағидан сатып алғым келеді, потому что Сағи бұған фокус қойып жатқан жоқ деп айтамын да. Сол болған арман 2 айдан кейін, короче, жүзеге асайын деп тұр да. И мен Сағиға звондаймын, брат, менде сенің компанияңды сатып алуға ақша жоқ. Менде ақша бар, продажа болып жатыр, бірақ та ол мына басқа қарыздарымды жауып жатырмын мен, кредиттарымды жауып жатырмын. Сен маған компанияны бер, мен саған 2 айдың ішінде 3 траншпен қарызыңды жауап беремін деп айтатын боламын. Сағи тұрады да, жоқ, брат, дейді, хотя 1 миллион теңге берсе предоплата, чтоб сенімділік болу үшін просто так бере салсам тоже болмайды ғой дейді. И мен түсініп тұрмын, что қазір ол жақта продажа болып жатқан жоқ, ол жерде сотрудниктар жоқ, бірінші айтқанда бизнес тоқтап тұр. И Сағи ойланады да, потом ертесі күні айтады, все, брат, короче, саған бұйырып тұр, келісейік, Аброй, короче, саған берем Абройды дейді. И мен екеуміз келісеміз, и маған айтады нюанстарын. Абройда осынша қарызы бар, Абройда мынанша товарда обязательства бар, Абройдың құны осынша, и сен осының бәрін төлеуің керексің дейді. И мен деймін, брат, неғып оның қарызын сразу айтпадың, неге товар обязательства сразу айтпадың деп екеуміз ойланып тұрдық. Общий, енді сіздерге айта салайын, Абройды қанша қалғанымды айтпайын, бірақ сол сәтте Құдай тұр, Аллах тұр, менде 57 миллион теңгедей обязательства болды. Сөйтемде мен Абройды алған кездегі стратегия қандай еді? Ол апрель 2022 жыл. Мен былай ойладым, қазір біз аламыз, потом 7 май келе жатыр, біз осы кезде рекламаға от души ақша құртып, бүкіл оборотты, бүкіл қарыздың теңгесін шығаратын боламыз деп цель қойған болатынбыз. Басында сатып алған кезде апрельде 2022 қалай жүргізетінімізді, не жасайтынымызды білмейтін. Неге десеңіздер, ол жерде блогерская воронка жұмыс жасамайды. Біз реклама алып көреміз блогердан, продаж жоқ, түспейді. Жаңа AirPods репликадағыдай болмайды. Видео түсірейін десек, біз ар жақта әшейін опыты жоқ SMM-шік просто так түсіріп жүрсе, мына жерде біз үйтіп түсіріп қымбатқа сата алмаймыз. Өйткені мен компанияның чегін көтердім. Өйткені біздің сағаттың сапасына бағасы сай болмай тұрды. Мен алдында қымбаттаттым сол үшінде. Бізде продажа болмайды. И біз, короче, бір сақында мен жеке өзімді айтатын болсам, қатты қиналдым. Жаңа мұрнымнан қан кетіп, ұйқысыз түндер, өте қатты қиналдым. Ол кезде еще мен жасым 19 жаста болатын. И мен ойладым да, 19 жаста осындай қарыз, осындай обязательство алып, неғып жүрмін мен? Не істеп жүрмін? Мен қайда дұрыс бұрылмадым деген сияқты сезім болды да іште. Бірақ та екінші жағынан менде уверенность болып тұрды, что 7 майда Құдай қаласа бізде продажа атады. И бүкіл кассаны сол уақытта жасаймыз деп. И біз Сағиға бірінші траншты кешіктіріп береміз. Одан кейін ол бізге айтады, брат, осындай келесі жолы кешіктірмеңдер. Мен саған сеніп бердім ғой, сендім ғой саған. Енді соны істе дейді. И сол сөз маған прям ауырып мына ішім, короче, офиста. Жаңа Асылхан деген досым екеуміз мына жердің бәрі андай біртүрлі болып қалады да, андай комок жиналып қалады мына жерге. Сөйтеміз да біз бүкіл усилияны контентке құртпаймыз. Мен айтамын, брат деймін да, біз андай мықты уровеньда контент жасап білмейміз, видео түсіріп білмейміз, не істейміз деймін. Айтамын, бұрынғы видеоларды давай аламыз да қайтадан саламыз да, мықты офер жазамыз, скидка деп, мықты текст жазамыз да, и соны таргетке жібереміз деймін. И давай дейді да, екеуміз аламыз да, бәрін жібереміз рекламаны. И бац, прикинь, реклама ақталып отыр ғой. Реклама кетеді, мысалы бізде примерно $100 кетсе, 400 теңге продажа, 300 теңге продажа. Смело ақталып отыр реклама. И біз уже, короче, кайфово чувство басталды. 7 майда рекламаны бустануть етіп, бүкіл фокусты қойып, короче, екі проектпен, жаңа Инаби, Аброй проектісімен, короче, өмірімізде таппаған ақша, даже адамның болды, 1 жылдық мақсатын қоятын сумма ше, сондай сумманы біз 2022 май айында табамыз. До того біз Сағидің қарызынан құтыламыз, именно соның жаңа обязательствосын емес, қарызын құтыламыз. Одан кейін Дубайға барамыз да,
ақша құртамыз. Біз алдық та өзімізге жаңа бренд киімдер алдық, енді Louis Vuitton емес әрине, жаңа Майкл Джорданның киімін, жаңа Майкл Корстың киімін, короче. Одан кейін вертолетпен ұштық, яхтамен жүрдік. Бір сөзбен айтқанда Асылхан екеуміз Дубайға барған кезде 3 миллион теңгені жаратып, вообще жаңа энергиямен келеміз. Келген кезде как раз Сағидың қарызын төлейміз. И, короче, халас болдық. И мен түсіндім, что адамның өмірде бүйтіп тығырыққа келіп тіреледі ғой, проблема. Ол сол кезде ешқандай варианты болмаса, оның бай ата-анасы болмаса, оның бай аға көкесі болмаса, ода амал болмайды. Жауапкершілікті өзінен басып, өзіне алып, әрекет жасаудан басқа амал қалмайды. Либо сотталып кетеді. Осы екі ақ вариантта, либо сотталасың, либо амал жоқ әрекет жасайсың. И біз жұмыс жасап жатырмыз, стабильно 30 миллион, 25 миллион оборот жасап жатырмыз. Аброй компаниясы и Инап екеуін қосқан кезде. И бір сәтте мен бизнес-клубтарға кіремін, дамып жатамын. И бір сәтте түсінемін, что менің партнерім Асылхан мен менің мақсаттарымыз басқа, екеуміздің целіміз басқа, екеуміздің голдтарымыз басқа, и амбицияларымыз басқа. Одан кейін екеуміз сөйлесеміз де, обоюдно екіге бөлінеміз. Асылхан Инап деген проект алады, ал мен Абройды аламын. Бірақ ол кезде Инап көбірек оборот жасайтын. Бірақ Абройдың потенциалы көп болатын. Сөйтіп біз екі проектті екіге бөліп алдық. Одан кейін мен түсінемін да, что мен уже жаңа деңгейге шықтым. Неге десеңіздер, жауапкершілік менде 100%, шешім қабылдау менде, бір сотрудник жұмыстан шығару, жұмысқа алу, қандай да шешім қабылдасам, оның последствиясын мен өзім көтеремін и өзім жауап беремін сол затқа. И осы зат мені жаңа деңгейге шығарды. И одан кейін мен өзіме алан қалаумен Camry 70 автокөлігін алдым 19 жаста, ол кезде 20-ға келейін деп жатқан кезім. Параллельно ағам, универ бітіреді ағам, потом диплом алады да, жұмыс таппайды, жұмыс іздемейді да, дипломмен жұмыс істегісі келмейді. Сөйтті менде менеджер по продажам болып жұмысқа кіреді. Менеджер болып істеп жүреді да, маған стрёмно болады. Ағам менде жұмыс жасап жүргені кішкене біртүрлі деп. И параллельно менде универдегі дос бала звондайды. Мұхаммед Али деген жігіт звондайды, айтады: брат, Ахмет деген бұрынғы партнерім, который проектті, сен деген проект бірге ашқанбыз. Ол маған рассрочканы, жаппай жатыр. Рассрочканы төлей алмай жатыр. Потому что компаниямен бірге сол рассрочканы алған болатын да. И мен айтамын ғой, ма деймін, Ахметке жазамын: брат, сен компанияны алдың, мен проекттен шығып кеттім. Бүкіл сенде қалды бизнес готовый. Неге сен төлемей жатсың деймін. Айтады: брат, қиналып кеттім, ол проект жүрмейді, что-то болмайды дейді. Екеуміз келісеміз, Есентайда Ахметпен сөйлесем, айтамын ғой, неғып брат төлемей жатсың деймін. Айтады: брат, менде ақша жоқ қазір, қарыздарға кіріп кеттім, сен кеткен жүрмеді дұрыс, и мен қарыз жаба алмаймын дейді. И мен тұрамын да, ба деймін, типа мен жауапкершілік алдым, мен досым мен отношениям мына жақта универдегі страдать етейін деп жатыр. Мына жақта үшінші адам сол қарызды өзіне алды да, и жаба алмай қалды. И мен айтамын: брат, онда бүйтейік, сен маған проектті қайттан өзіме бересің, и қарыздарды мен өзім жаба саламын дальше деймін. Потому что менде басқа вариант болмады. И Ахмет айтады: хорошо дейді да, ол қуанады да, маған проект қайтадан береді. Проект алам. Сол проект как раз ағам және менде жұмыс істеп жүрген кезде маған стрёмно болып, ағама сол проектті жүргізуге берем. Сен деген проект, который постер на стекле. И Амір ағам жүргізіп жатады. Как раз сол кезде машина алған болатын. И бір сәтте сол проекттің товарын доставкасын апарып жатқан кезде ағам екінші полосадан бұрылып, авария болады, үлкен авария болады. Аллаға шүкір, ешкім зардап шекпеді, барлық адам тірі. Бірақ та біз өте үлкен минусқа кірдік. Себебі ағам неправ болып, страховой компания екі пострадавший жауап берді, а біз примерно 4,5 миллион теңгедей убыток болды. Енді алғам, машинаның кайфын да көрмедім. Ағам, сондай оқиға болады. Кішкене реніш болды ішімде ше. Ренішімді бірақ айтпадым. Бір сәтте Әмір келіп тұрды, айтады: Еркеш, менде кредит келіп тұр, кредит жабу керек, кредит төлеу керек дейді. Мен қанша қарыз деймін? Сөйтсем ол жаңағы сен деген проектті жүргіземін деп біраз қарыз алып тастаған, и плюс өзінің расходтары көп болып кеткен. В общем, ол 2 миллион теңгедей тағы да дос балаларынан, ДОЗП, кредитпен жауып, сөйтіп қораға кіріп кеткен ғой. Сөйтем да ағам екеуміз отырмыз, и маған тұрамда айтам: мен неге сол кезде дұрыс емес істедім да. Айтам: Әмір, брат, сен менің ағамсың ба, или мен сенің ағаңмын ба? Екеуміз арамыз бір жас. Негізі обычно ағалар інілеріне көмектеседі. Бірақ бұл жерде наоборот болды ғой деп, мен оны ренжітіп қоямын ғой. Айтам: осы қарыз жабамыз, потом бөлек шығамыз, бөлек үйде тұрамыз, екеуміз бірімізді араласпаймыз деп айтамын мен. Эмоциямен айтып жіберемін, и кетіп қаламын. Одан кейін мен жалғыз жүрмін да ойланамын ғой, не деген мен гнида адаммын, дүние үшін ағасына осылай айтқан. Сөйтіп жүрмін, и мен түсінемін, что қандай әлемде ақша болса да, қандай байлық, қандай машина болсын, ол сенің жақын бауырыңа тең келмейді, сәйкес келмейді. Жақының ол сатып алмайсың, ол екінші жоқ. Сөйтем да мен Әмірді шақырамын кездесуге, екеуміз кездесеміз. И сөйлескен кезде дұрыс айтқанда бірімізден кешірім сұраймыз да, құшақтап, бүкіл обидаларымызды айтып, сол сәтте шешім қабылдаймыз, что ешқашан
біз қандай да проблема болмасын бөлінбейміз, қандай да проблема болмасын ұрыспаймыз. Бүкіл келген проблеманы бірге встречать етіп, бірге айыратын боламыз деп шешім қабылдаймын. Бұл 2022-ның аяғы. Жақсы намерение арқасынан білмеймін, мен айына таза мен айтайын 6, 7, 8 миллион теңге стабильно тауып бастадым. Енді ол сәт үшін ол өте үлкен ақша. Көбісі обороттарын айтады ғой, менде мынанша миллион, мынанша миллиард деп. Бірақ сіздерге айтайын, 6-7 миллион теңге чистыми ай сайын шығып отыру ол өте круто. Қазақстан уровенде өте жоғары. Содан кейін машинаны ремонттаймыз, бүкіл қарыздардан құтыламыз қайтадан, ағамның қарызынан. Bir кезде ағам айтады, Еркеш, мен сенен полный үйрендім, түсіндім. Давай мен абыройды өзім жүргізе берейін. Бір темаға 2 мы зачем? Сен алда бізді сыртынан дамыт дейді. Сен өмір сүр дейді маған. Өйткені стабильностьқа келтірдің ғой дейді. Мен тұрамда қаршы деймін да, полный проектті, полный должностьтардың бәрін өзімнің ағама беремін да. 2023 жыл полностью операционкадан шықтым абыройдың. Бірісін айтқанда 2023 жылды мен өзімнің саморазвитияма, путешествияма, медиа жағынан, личный бренд жағынан, жалпы жаңа орта қалыптастыру жағынан өскен жыл болды деп санасам болады. Енді ол 2022 жыл көбінесе дефицитный состояние өмір сүрсем, 2023 уже профицитный состояние. Бірақ та сонымен қатар ол жылда да өзінің қиындықтары болған. Мен мысалы запуск жасап, ол жақтан біраз миллион теңге минусқа кіріп кеткен кезім бар. Мен Дубайға тур жасаймын деп турда лақтырып кеткен кездерім бар. Қымбаттық машинаны мен қалай сатып алдым, соның историясы бар. Осындай көп өмірімде қызық историялар бар. Сол историямен бөліскенімді қаласаңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Жалпы бұл видеодағы мақсатым басын айтқандай, ол мотивация беру үшін, сіздер құр жатпай, прокрастинацияға түспей, әрекет жасауларыңызға белгілі бір себепкер болу, ол менің мақсатым. Енді мен историямнан байқасаңыздар, бұл өмірде мүмкін емес еш нәрсе жоқ. Мысалы мен бүгін қазір осындай видео түсіріп, доллар миллионер болып жатсам, иншалла ертең мировой уровеньдағы доллар миллиардер болуым да мүмкін. Сол үшін де армандаңыздар, мақсат қойыңыздар. Жалпы каналымыздағы алғашқы видео сіздерге ұнады деген ойдамын. Өздеріңіздің ойларыңызды жаза кетіңіздер. Қай сәт ұнады сіздерге, қай сәт сіздерге мотивация берді. Осындай алдағы уақытта пайдалы видеороликтер көп болатын болады. Ең бастысы сіздерден қолдау, достарыңызға жіберіп қойыңыздар. Қолдауларыңызға рахмет.